Садыр Жапаров башқы прокурор қызматына Мақсат Асаналиевті таңдады. Садыр Жапаров тарауынан башқы прокурор қызматына Мақсат Асаналиев сұнышталды. Бұл туралы президенттің басмасөз қатшысы Асқат Алагөзов білдірді. Асаналиевтің талапкерлігі жоғарғы кеңешке мақұлдық алу үшін кіргізілді. Ішкі документтің соцтармаққа шығып кеткендігі бойынша компетентті қызматкерлер тарауынан қызматтық тексеру жүруде, дейді Алагөзов. Асаналиев Мақсат Кубатович 1978 жылы 24 мартта Ысык-Көл облысының Тоң районына қарашты Ақтерек айылында туылған. 2000 жылы Жусупова Сағынатындағы Қырғыз ұлттық университетінің юридикалық факультетін аяқтаған. Емгек жолын Бішкек шарының Октябрь райондық прокуратурасының тергеушісі болып іштеуден баштаған. Кейіншірек ішкі иліктөлер бөлімінің басшысы болған. Қырғыз республикасының башқы прокуратурасының тергеушісі башқармалығының өзгөчө маанилүү иштер бойынша улық тергеушісі болып іштеген. Бішкек шарының 1 май районының прокуроры болып эмгектенген. 2022 жылдың 20 майында ротация жолу менен Ош облысының прокуроры болып дайындалған. Еске салса, Курманкол Зулушов 3 июнда қызматтан кеткен. 4 июнда жоғарғы кеңештен комитеті анын отставкасын қарап мақұлдығын берген.